Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен, тікелей эфирде оңтүстік ақпарат бағдарламасы. Студияда Нұрсұлтан Абдрашев. Денсаулық сақтау министрлігі дәрі-дәрмек айналымындағы жемқорлықтың қалыптасқан түрлерін атап берді. Министрдің орынбасары Алексей Цойдың айтуынша, дәрі-дәрмекті тіркеу кезінде бағаларды асыра көрсету емдік. Бағалар емдік қасиеті бір препараттарды басқа атаумен қосарлап шығару сынды заң бұзушылықтар анықталған екен. Мұндай олқылықтарды болдырмау үшін министрлік жемқорлыққа қарсы жаңа шараларды бекітті. Бұл адамдар дәрі-дәрмекті сатып алу, бағаларды белгілеу сатып алынатын препараттардың көлемі мен тізімін реттеуге бағытталмақ. Жиынға қатысқан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі ұлттық бюро өкілдері де денсаулық сақтау саласындағы жемқорлықтың дендеп тұрғанын жеткізді. Медициналық қызметтерді сертификаттау саласында жемқорлық қаупы өте үлкен. Дәрі-дәрмек саудасында сапаны қадағалау мақсатында фармацевтикалық компанияларға препараттарды сақтау, тасымалдау жөнінде талаптар қойылған. Бұл стандарттарға сәйкес арнайы сертификаттар беріледі. Алайда фармация комитетінің кейбір лауазымды қызметкерлері пара алып талаптарға сай келмейтін компанияларға сертификат бергендері анықталды. Соңғы жылдары елімізде ішкі еңбек миграциясы қарқында. Белгі еңбек ресурсының теңсіздігін реттеу, қазақландыру саясаты елбасының жыл сайынғы жолдауынан бастау алады. Жолдауда бас артық жұмыс күші бар өңірлерден басқа жерлерге, сондай қауылдардан қалаларға жұмыс күшін ұтымдылықпен тартуға қолдау көрсету керектігі айтылған болатын. Өзге аймақтармен салыстырғанда халқы 4 есе тығыз орналасқан оңтүстік үшін таптырмас бұл бастама нәтижесін беріп үлгерді. Серік Жаналиев мемлекеттік маңызы бар бағдарламаның шарапатын сезініп отыр. Күнгеден теріскейге қоныс аударғаннан ебәрі 4 ай. Елге ел қосылып жатқанда қалыс қалмағанына қуанады. Жат жерді жатырқамай жайлы тіршілік кешіп жатқан Серіктің күн көрісі бақуат, шаруасы күйлі. Осы көші-қон несімен солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Жұмышы ауылына көшіп бардым. Шығарған малым бар. Бара сала мен барғаннан кейін өзімде жеке көлігім болмады, көлігімді алдым. Шаруа қожалықтарда ояқта үйрек қаз деген өсіру өте жеңіл. Үйрек қазым бар, жүздің үстінде. Солар шаруа қожалықтарын бәрін жүргізіп отқан. Отбасылық бюджетті жүйелі жоспарлау мемлекет экономикасына қосқан өзіндік үлесім. Осылай деген біздің кейіпкердің байланды ісі мен тындырымды тірлігі көпшілікке өнеге. Біздің оңтүстіктің азаматтарының бала шағасын солардың несінен мектептер ашылып қайта жұмыстар жүргізіліп, әкімшіліктер қайта қозғалып, шаруа қожалықтары жүріп, біздің бізбен бірге қоян қолтық жұмыс істеп, 200 мың теңгені жарата алмаған қазақ баласы ол 2 мың теңгені де жарата алмайды деген сөз. Ол өзінің ішкі экономикасын көтерген адам ол мемлекетті де көтереді деп ойлаймын. Мемлекеттік маңызға көші-қонға халықты жұмыспен қамту орталығымен бірлесе атсалысып жүрген облыстық мәслихат депутаты Жаңабай Ағабеков. Өткен жылдың тамыз айында елі отбасының қоныстануына қол үшін созған халық қалаулысы биылғы жылы 70-ке жоқ отбасының орнығып кетуіне күш салатынын жеткізді. Барарды жолды біз енді өз қаржымызды көтеріп отырық. Барған екен солары аяққа тұрып кетсін. Осы оңтүстік Қазақстанда жұмысы жүргенде жұмыспен қамтысақ деген ойымыз. Қазіргі таңда Айыртауға алып барды. Және Мағжан Жұмабаев ауданына бар. Есіл ауданына, Ақжар, Уәлиханов аудандарында біздің оңтүстіктің азаматтары еңбек етіп үлкен жетістікке жетіп отқан азаматтар бар. Оңтүстікте халық саны жыл санап барса, солтүстікте керісінше. Бірқатар ауылдар қаңырап бос қалып, ауыл шаруашылық саласында еңбек ететін жұмысқа жарамды маман тапшы. Түстіктен тайлы тұяғымен көшіп барғандар осы олқылықтың орнын толтырды. Солтүстіктің ұсына жаңаша леп берді. Дана Мырзахадыр, Руслан Тілеуберді, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат. Жалғастырамыз. Астанада өткен ұлттық кардиохирургтар конгресі күнгейлік дәрігерлердің кәсіби шеберлігін шыңдауына серпін берді. Әлем кардиохирургтарының басын біріктірген халықаралық жиында түстік өңірден барған 24 маман саланы дамытуға қатысты озық тәжірибелермен танысып, жүректі емдеудің заманауи әдістерін меңгерді. Тілші бейнематериалында толығырақ. Әлемдік кардиохирургия қауымдастығы кардиоваскулярлық және таракальдік хирургия саласындағы тың жобаларды жүзеге асырып келеді. Жер жаһанның елу елінен бір жарымнан астам ғалымдар мен сарапшылар қатысқан жиынға облыс делегациясын Спандияр Бегішев бастап барды. Бас дәрігердің айтуынша елімізде 56 науқастың жүрегі алмастырылған. Мұны шетелдік мамандар жоғары бағалап отыр.
Бүгіл СНГ-де Қазақстанда бірінші рет болып отқан конгресс осындай дүниежүзілік. Бұл даже мынау Россияның өзінде болмаған нәрсе. Оны жаңа мынау біздің ұлттық кардиохирургиялық орталық ұйымдастырды. Хроматолог, анестезиологтар бәрі түгелімен қатысып, өздерінің жаңағы саласы бойынша жаңалықтарды естіп, ой бөлісіп, сөйтіп айтты. Бекжан Перменов кардиологиялық орталықтағы анестезиология және жансақтау бөлімінің меңгерушісі. Ол халықаралық конгресте интервенциялық кардиология саласындағы әлемнің жетекші мамандарынан дәріс алған. Бұл жолы жасанды қан айналымының аппаратына таңылған науқастардың күтімімен қосалқы ауруларын емдеуге байланысты жаңа әдістерді меңгерді. Операцияның үстінде біздің міндетіміз тек ұйықтатып ояту ғана емес, ауырстандыру ғана емес. Ол операция өте күрделі операциялар, жүректі тоқтатып, жасанды қан айналым аппараттары қосылады бұл операцияда. Олардың барлығы организм үшін оңай тимейді, кері әсерлері болады. Сол кері әсерлердің алдын алып, әртүрлі асқынулардың болмау шараларын, болдырмау шараларын жасаймыз біздің міндетіміз. Операция біткеннен кейін, ол операциядан кейін науқас бір-екі күн осы реанимацияда қарауда болады. Ағзадағы қан жасанды жүрек аппаратында трубка мен ролик насостар арқылы айналады. Осы кезде түйіншіктер өзгерішке ұшырайды. Ал бүйрек пен өкпесі сыр берген адамның жүрегін емдеу тіптен қиын. Бұл іс мамандардан екесе ептілікті талап етеді. Осындайда озат елдің озық тәжірибесі аса қажет дейді орталық дәрігерлері. Ал Астанада өткен ұлттық кардиохирургтар конгресі отандық кардиохирургияның дамуына сүбелі үлес қосып, медициналық қызмет сапасын арттыруға зор ықпал ететін болады. Саттар Есімбеков, Батыр Оразбеков, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат. Оңтүстік Кореядағы Сун Чон Хян халықаралық медицина орталығының директоры Ким Чен Чоль бастаған бір топ маман облысымызға келді. Шетелдік дәрігерлер алдағы екі күнде бауыр мен жатыр мойнының қатерлі ісігіне шалдыққан науқастарға көмек көрсетпек. Облыстық клиникалық ауруханасына келген азаматтар білікті мамандардан кеңес алды. Қатерлі дерттен айығудың жаңа мүмкіндіктерімен танысты. Саттар Есімбеков әңгімелейді. Ким Хин Чоль, корейлік дәрігер үшін күнгейлік өңір екінші мекені болғаны қашан. Биылдың өзінде трансплантолог түстік өңірге төрт рет келді. Ауыр дерттен қажығандарға көмек көрсетті. Ол басқаратын орталық жоғары санатты білікті дәрігерлермен әлемге әйгілі. Қатерлі кеселге шалдыққандардың жүзіне шуақ, бойына қуат сыйлау үшін талмай еңбек етуде. Оңтүстік Қазақстан облысы тұрғындарының 4%-ында бауырдың түрлі дерттері кездеседі. Бұл өте алаңдатарлық жағдай. Себебі науқастар дер кезінде дәрігерге көрінбейді. Сондықтан да біз аурудың алдын алу шараларына баса көңіл бөлеміз. Венера Ибраева 11 жылдан бері бауыр дертінен зардап шегуде. Қиналғанда қызы демеу болып анасына қолдау көрсетуде. Жарық өмірді сыйлаған жан үшін бауырының жартысын беруге дайын. Олар отаны оңтүстік кореялық дәрігерлерге жасатпақшы. Ким Хен Чоль науқастың жағдайын жете тексеріп, трансплантация жасауға болатынын айтты. Кореядағы специалистерге өзім трансплантация туралы жайлы білейін деп келдім. 2006-тан бауыр ауруымен гепатит болғанда менде аутоиммунный гепатит, циррозға айналды. Гинеколог, невропатолог және гепатолог облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшылығы бұл жолы осы мамандарды шақыртқан. Себебі шетелдік дәрігерлер кеңесіне жүгінуге ниеттілердің қарасы қалың. Тек шекара асуға мүмкіндігі жоқ. Науқастар шетелдік мамандардың Шымкентке келуіне ықпал еткен облыс басшылығына дән разы. Біз егер мына шетел медицинасын көрмейтін болсақ, олармен тәжірибемізді жиі-жиі алмастырып тұратын болсақ, біз онда біздің оңтүстік Қазақстан облысының дәрігерлерінің де сапасы артады деген ойдамыз. Бұл жүйелі түрде жұмыс жүре береді. Саттар Есімбеков, Батыр Оразбеков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат. Отырауданы жүйрегімен ерекшеленген аймақ. Биыл бір ғана Қарғалы ауылдық округінде 1350 гектар жерге жүгері дақылдар егілген. Қазір шаруалар ғалымдармен және білікті агрономдармен бірлесіп еккен егіннің өнімін жинауға кірісті. Ал шикізатты жергілікті жердегі индустриалдық аймаққа өткізуде. Нәпақасын жеранадан айырған отырарлық шаруалардың биыл көңілдері тоқ. Талай жылдан бері сортаңданып, тұздалған жерлерге дренажды жүйені енгізіп, егістік екті. Алдыңған өнім көлемі көңілгөншітерлік. Өткен жылы 5,5 гектарға егіп, 52 центнерден өнім алып облыста алғашқы орынға ие болсақ, биылғы жылы 8,5 гектар жерден сол 50 мың тоннаға жақын өнім дән жинаймыз деп отырмыз, және де әр гектардан 55 центнерге дейін жетеді деген жорамалымыз бар.
Отырардан жауапкершілік шектеулі серіктестігі 370 гектар жерге жүгері еккен болатын. Дихандар 1-7-ден бері дәнді дақылды ору науқанына кірісіп кетті. Қазір гектарына 120-130 центнерден өнім алып отыр. Шаруалар мемлекет қолдауына иек артуының арқасында тірлігі түзелді, ісі ілгерледі. Қазір бізде өкімет тарапынан осы 570 миллионға өшетін бәрлі каналдарын бәрлі реттеп атырып, 570 миллионға істеген жұмыстары қазы, толық қазы біткенін әлі бітіріп бейіл тапсыратындар да бар. Сол қазы бейіл тапсырылмаған жағдайларын бәрі шетке қалды келесі жылға, ал су бере алатын жағдайын бәріміз бейіл өгердік. Ал енді қазір өсі октябр ноябр күндері толық олар өткізіп бітетін болса, келесі жылға қарай ол біз өзіміздің 700 гектар жерде толық үлгеретін шығармыз деп ойлаймын. Шаруалар үшін барлық жағдай қарастырылған, орылған дәнді дақылды жергілікті жердегі индустриалдық аймаққа өткізуде. Шикізат арнайы қоймада ұзақ мерзім сақталып, өндіріс ошағына жөнелтілетін болады. Отырар ауданынан Перизат Биназарқызы, Абай Құралбаев, Бағдаулет Разақ, оңтүстік ақпарат. Қайырымдылықтың қайыры бар. Арыс қаласында бұған дейін жалдамалы пәтерлерді паналап келген жалғызбасты анаға үй берілді. Әлеуметтің әлсіз тобына мешіт имамдары мен жергілікті кәсіпкерлер көмек қолын созды. Өз үйі өлең төсегінде қоныс тойын тойлаған көпбалалы ананың қуанышына біздің түсірілім тобы да ортақтасып айтты. Үйелмелі сүйелмелі бес баласымен көшіп қонудың азабын тартқан Жібек қуаныштан көзіне жас алды. Үйі жоқтың күйі жоқ деген рас екен, соңғы кезде тым жүдеп кеткен едік. Қол үшін созған азаматтарға алғыстан өзге айтарым жоқ дейді. Мен сияқты көп баланыларға осындай жағдайды мен отбасыларға жұғысты болсын. Бұдан да үлкен там соғылсын. Міні тамның ішіне кіріп қуанып атырмын, көпшілік қуанып атыр, балашаға қуанып атыр. Көпшілікке осы тиындап, тебендеп жинап, осының бәрін әперген халыққа рахметімді, алғысымды айтам. Көпті көрсе көл, жалғыз басты қам көңіл ананың жағдайына мешіт имамдары мен кәсіпкерлер бейжай қарай алмаған, жетімін жылатпаған, жесірін жерге қаратпаған ел азаматтары қайырымдылық жасауды дәстүрге айналдырмақшы. Бұның барлығы көппен көрсе қазақ нейді көл деп айтады. Ең бастысы несі, мынау Жібек қарындасымыз, Алла разы болсын, бұл кісенді Құдай өзі бір сүйген пендесі шығар енді. Осыған нәсіп етіп, әр жерге көшіп барып, анаға көшіп, мияға жүріп, бұл кісінің өзі бір телевизорды көріп, бір басқа облыстарда бір үй бергенін көрген, бір кәсіпкерлер подарок етті ғой. Соны көріп бұл кісі Құдай осы мағынды болсын бір үй нәсіп ете ме деп ойлаған екен. Арыс қаласынан Дана Мырзахадыр, Арайлым Байзақова, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат. Биыл ел тарихында өзіндік орны бар мемлекет қайраткері Қазақстаннан шыққан тұңғыш дипломат Нәзір Төреқұловтың туғанына 125 жыл. Тарихта артынан өшпестей із қалдырған Толағай тұлғаның елге сіңірген еңбегі ұмытылмайды. Бүгінде Төреқұловтың есімі көшелер мен мектептерге беріліп, лайықты құрмет көрсетілуде. Осы орайда Мақтаарал ауданы Асық ата кенті нөмір 121 мектепте мемлекет қайраткеріне ескерткіш бюст ашылды. Өз елін сүйген ұлға елінің құрметі толастамайды. Нәзір Төреқұловтың қазақ халқы үшін сіңірген еңбегі ұшан теңіз. Бірнеше тілді қатар меңгерген политолог, ағартушы ғалым латын қарпын енгізуші ретінде тарихымызда орын алған қазақтан шыққан тұңғыш елші. Осы Совет одағы мен Сауд Арабия корольдігінің арасындағы үлкен өзгерістер енгізіп, үлкен жұмыстар істеген дипломат. Оның бір аяғы ретінде айтып кететін мәселе, мынау сол Сауд Арабиясындағы бүкіл әлемдердің дипломаттарының ішіндегі мына корольдің алдына кіру үшін осы союздың дипломаты посолы мына Нәзір Төреқұловтың жаңағы рұқсатымен соның сайлауына кіріп отырған деген деректеме бар. Нәзір Төреқұлов 1892 жылы Қоқан қаласының Байбұтта қыстағында дүниеге келген. Қоғам ардақтысы 1919-22 жылдары Түркістан Республикасының Компартиясы Орталық комитетінің төрағасы болды. Дәл сол тұста патшалық Ресейдің бодауында әбден езілген жергілікті ұлттарға шын жанашырлық жасады. Орталық атқару комитетінің жанынан қазақ, өзбек, түркмен бөлімдерін ашыстырды. Қазақ, өзбек, тәжік тілдерінде оқулықтар жазды. Ел үшін, қазақ үшін басын бәйгеге тікті. Бір туар адам, бірегей адам. Бұндай адамдар өмірге бір елуді бірақ келеді. Міне соның басқа-басқа міне өзіміздің топырағымызда дүние келгендігін, сондықтан да міне бүгін соны ұлықтап жатырмыз. Ұрықты ұлықтап жатырмыз. Ұрықты ұлықтаған халық ел қашанда еш уақытта еңсесіз жерге қарамайды. Тәуелсіздік алғалы бері, бізді тәуелсіздік алғалы бері, мысалы қанша 25 жылдан асып кетті ме?
содан бері әл, енді өзіміз енден танып кетіміз. Жиында қонақтар Нәзір Төреқұловтың өмірінен сыр шертетін мұражаймен танысты. Соңғы жылдары Нәзірдің қайраткерлігі жөнінде конференциялар өткізіп, азды көпті мақалалар, кітаптар жарық көруде. Ұлы тұлғаның жақын жұлдызды ғұмыры болашақ ұрпақ үшін әрдайым үлгі өнеге бола бермек. Мақтарал ауданынан Перизат Биназарқызы, Нұрмахан Кенжехан, Садрап Думанап, оңтүстік ақпарат. Шымкентте ең үздік эссе байқау басталды. Қалалық тілдерде оқыту орталығы ұйымдастырған бұл іс-шараға ел назарын аударған елбасы мақаласы арқау болып отыр. Қазақстан халқының тілдер мерекесіне орай ұйымдастырылған сайыстың талабы да өзгеше. Бейнесюжетке назар аударсақ. Мемлекеттік тілді білу әрбір азаматқа міндет. Латын қарпіне көшу елбасы мақаласындағы негізгі мақсаттың рухани жаңғырудың алғы шарты. Ал үштілділік заман талабы. Көз ашық халықтың басты қажеттілігі. Бүгінгі формат ерегесінің негізгі талабымен қатысушылардың қалам тербер тақырыптары осы. Сонымен қатар бұл байқауға қатысуға кез келген маман есін ет білдіре алады. 2020 жылғы тілдерді дамыту бағдарламасының ішінде бізде мәдени тілді дамыту деген мақсаттар бар. Сол мақсаттарында жалпы қазақ тілін жоғары деңгейде, мемлекет тілді жоғары деңгейде білу керек. Бұл жерде мемлекеттік қызметкерлердің тілдік сауаттылығы ескеріледі, ойларын әдеби тілмен жеткізе білу ескеріледі. Сонымен қатар үміткерлер өз шығармаларын ашық және жабық форматтарда жолдай алады. Оны бағалаудың да өзіндік критерийлері бар. Менің жазып отқан тақырыбым мемлекеттік тіл, мемлекеттік қызметте. Толығырақ айтсам, мемлекеттік тіл азаматтық қорғау органдарында. Біз жалпы біздің төтенше жағдайлар департаментінің басшылығымен мемлекеттік тілге, мемлекеттік тілді меңгеру деңгейлеріне аса назар аударылады. Қазылар алқасының құрамында тіл жанашырлары, ғалымдар мен ардагер ұстаздар бар. Мемлекеттік тіл мемлекеттік қызметте. Латын әліпбиіне көшу ата-баба аманаты. Рухани жаңғыру ел дамуының жемісі тақырыптарына жазылған эсселер арнайы сараптаудан өтеді. Байқау қорытындысы қазан айында мәлім болмақ. Айзат Бауыржанқызы, Руслан Тілеуберді, Бақдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат. Кезек спорт жаңалықтарында кеше Түркменстан астанасы Ашхабад қаласында жабық кешендегі және жекпе-жек түрлерінен Азия ойындарының ашылуы салтанаты өтті. Ал футболдан Қазақстан премьер-лигасының 27-ші тур аясындағы Қайсар мен Астана кездесуінде қонақтары жеңіске жетті. 5-ші Азия ойындарының ашылу салтанатында Қазақстан туын тайквандошы Нұрлан Мырзабаев алып шықты. Делегацияны спорт комитетінің басшысы Елсияр Қанағатов бастап шықты. Биылғы доданың артықшылығы өте көп. Түркменстан мемлекеті тәуелсіз тарихында алғаш рет халықаралық доданы өткізіп отыр. Ойындардың ашылу салтанатында шетел мамандары арнайы шақырылған. 45 мың адамға лайықталған алып аренада ине шаншыр орын болмады. Қойылым барысында елдің әскери күші көрсетілді. Жалпы ойындардың негізгі символ ретінде жыл қалынған. Ашылу салтанатындағы негізгі көріністер атқа арналды. Алау отын жағу рәсімі де өте ерекше өтті. Ойындар басталуына 100 күн қалғанда орталықтан шыққан алау шабандоздар арқылы елді түгел аралап шыққан. Стадионға шауып келген батыр алауда аттың үстінде тұрып тұтатты. Қазандық арқылы тұтанған жалын стадионның символы болып тұрған жылқының басына дейін жетіп лаулап жана кетті. Ұйымдастырушылар бұл елдегі жылқы малының аса қадірлі екенін көрсете білген. Әуеде қалықтаған акробаттардың өнерін мерекелік отшашу жергілікті өнер жұлдыздарының концерттік бағдарламасы. Тұрмысқа қажетті өнімдердің барлығы табиғи қалпында әсерлі түрде жеткізілді. Жалпы Азия ойындарына 65 ел делегациясы келіп отыр. Ойындарға арналып 40-тан астам спорттық нысандар бой көтерген. Футболдан Қазақстан премьер-лигасының 27-ші тур аясында Қайсар мен Астана кездесуінде қонақтар жеңіске жетті. Кездесудің бірінші таймында қос команда да гол соға алмады. Есесіне екінші таймында алаңға жиналған жұртшылық 5 гол көрді. Ойындағы есепті Қайсар ойыншысы Тоқтар Жанқылышбай ашты. Ол елордалық командадың қорғаушысы Шитовтың қателігін ұтымды пайдаланды. Бұл голға Астана 4 доппен жауап қатты. Алдымен Серджан Гараховоц есепті теңестірді. Кейін қос қорғаушы Лагвиненко мен Шитовта өз аттарын таблода жақты. Кездесу соңына қарай Асхат Тағыбергенде қызылордалық команда қақпасына саңлау тапты. Осы жеңістен соң Астана турнирлік кестеде 63 ұпаймен қайтадан көш бастады. Екінші орындағы Қайрат елордалық командадан 2 ойынға артық өткізгеніне қарамастан 1 ұпайға қалып келеді. Нұрсұлтан Абдрашит, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.
Біздің ардақпараттарының shimkenttv.kz сайтымен барлық әлеметтік парақшалардан оқып біле аласыздар. Қазіргі айтарымыз осы, болашағымыз бірлікте екенін ұмытпайық. Назарларыңызға 20-шы қыркүйек сәрсенбі күніне арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Облыс аумағында күн ашық, ауаның температурасы күндіз плюс 30, түнде 22 градус нөлден жоғары. Шымкентте де күн ашық болады, ауаның температурасы күндіз плюс 28, түнде 19 градус жылылықты көрсетеді. Ауа райы болжамының демеушісі Қазбелтехника сауда үйі. Қазбел техника сауда үйі Мерседес және Маз жолаушылар автобустарының жаңа үлгілерін ұсынады. Экологиялық стандартқа сай автобустар. Мүмкіндігі шектеулі жандарды да тасымалдауға ыңғайлы. Күрделі жүк тасымалдауына арналған Маз техникасы, Амкадор экскаваторлары мен бульдозерлері, НТЗ тракторларының кез келген үлгісін сатып алуыңызға болады. Қазбел техника сауда үйінен Беларусия, Россия елдерінің техникаларын лизингпен несие арқылы алуыңызға болады.